Ассаламу алейкум, күннің ахметлі уақия һәм жаңалықлары менен эфирде хабар информациялық бағдарламасы. Дәслеп бағдарламамыздың қысқаша мазмұны менен танысып алын. Аталарша ғамқорлық һәм жаңа жыл сауғасы. Оңырларда президент сауғалары тапсырылмақта. 2022 жылы жаңа Өзбекстан массивлері құрылады. Бұл бойынша президентіміздің арнаулы пәрмені тегінде белгіленген вазипалардың орындалу жөнінде. Саламат тұрмыс тарзы һәм веломарафон. Әндіжанлы медицина қызметкерлерінің велосипедтегі саяхаты Нүкіс қаласына жетіп келді. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамыздан орын алған. Президент сауғасы, кішкенелер қуанышы. Һәр жылы жаңа жыл байрамы алдынан жәрдемге мұқтаж бағушысынан айрылған. Уатанымыз шекараларын қорғау уақытында қайтыс болған ата-аналардың балалары үшін, сондай-ақ қолдап-қуатлауға мұқтаж шаңырақтардың перзентлеріне президент сауғасы берілуі дәстүрге айланған. Биылда Өзбекстан бойынша 9070 дана президент сауғасы тайырланған болса, соның 700-ден асламы республикамызға жетіп келді. Өлкеміздің барлық аймақларында байрам ләжлары көтеріңкі рухта өткеріліп, сауғалар өз иелеріне салтанатлы түрде тапсырылды. Елімізде жаңа жыл байрамына песі, жерлесілеріміздің кеулі кейпиаты және де көтеріңкі. Көздерінде қуаныш, жүзлерінде шүкіршілік белгілері. Әсіресе жаңа жылда инсалар кеулінде сақауатам, мехір үлгілері және бір мәртебе өз көрінісін табады. Президент сауғасы әне осы базилетлерді өзінде сәулелендіреді. Түрлі ойыншықлар менен байрамға сай безетілген Бердағатындағы Қарақалпақ мемлекеттік академиялық музыкалық театры кішкенелерді өз бауырына алды. Қар қилы реңдегі ойыншықлары менен нұр шашып тұрған шырша атырапында қарбаба һәм қарқыз, ерте қаһармалары менен ойнаған бүйгібар балалардың көздерінде қуаныш, жүзлерінде күлкі. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің басшылығы Мұрат Камалов балалар қуанышына шерік болды. Оларды жаңа жылменен құттықтап, президент сауғасын тапсырды. Бұл балалардың кеулерінде ұмытылмас күн сипатында мөрленіп қалуы менен ертеңгі күнге болған сенімін және де арттырды. Концертлері де ұнады. Мен президент атамызға өз минедаршылығымды білдіремен. Бұл жер маған ұнады. Мен келешекте жасы инсан болуға уәде етемен. Жұмақланып отырған 2023 жыл маған қуанышты жыл болды. Себебі мен ата-анама шаңырақ ағзама ие болдым. Қазір жағам һәм сіңлім бар. Бүгін президент сауғасы алғаныма қуаныштымын. Сауға маған ұнады. Балалар энциклопедиясы һәм планшет биылғы президент сауғасынан орын алғанлығын айрықша атап өту керек. Сондай-ақ 16 түрдегі мазалы затлар, оқу құралдары да балалар үшін. Биылғы жылдағы бұл балажандарымызға беріліп отқан сауғалардың өзгешелігі бар. Бірінші нәубетте міне балаларымыз үшін ең тиімді керекті болған міне зарур болған нәрселер атап айтқанда міне жоғарғы жастағы оқушыларымыз үшін міне бұл сауғаның ішіне планшеттерім кіргізілген. Бұл ертеңгі күнде балаларымыздың міне сол өздерінің сабақ таярлау білім алу процесінде әлбетте өзінің үлкен жәрдемін береді. Қарақалпақстан Республикасында 709 оқушымызға президент сауғасы тапсырылды. Соның ішінде міне Нүкіс қаласында 115 оқушымыз һәм соған қосымша шаңырақтық балалар үйінің 11 баласына да бүгінгі күнде міне президент сауғалары берілді. Жұмақланып отырған жыл Мұхаммед Әли үшін ұмытылмас жылдардың бірі болды. Ол ең әзиз, қадірлі болған ата-ана мехріне шаңыраққа ие. Сондай-ақ оған аталған президент сауғасы оның кішкене ғана қалбіне бір әлем қуаныш нәметті.
Міне бүгін біздің елімізде үлкен байрам болады. Осы президентіміз тарапынан сізге арнаулы сауғаларды алдық. Мұның үшін президентіме, елбасшыларыма өзімнің шексіз мінәдаршылықтарымды білдіремін. Өмірімде жүде қуаншылымын. Себебі мен 2021 жылы ұлы жыл болды. Өз ата-анамды тоғдым. Бәрші достарыма жаңа жыл байрамымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Рәңбәрең Шырша атрапындағы ойын күлкі қосықлар театр сахнасында басланған байрам тамашаларына ұласып кетті. Түрлі сахна көрініслерінде табиатты, ана отанды қорғау, кішкенелерге құрмет, үлкенлерге ізет көрсету, әдепле болу һәм жақсы бағаларға оқу, кітап пенен досласуға баслаушы идеялар өз көрінісін тапты. Байрам қуанышлары республикамыз бойлап дауам етпекте. Қаралбасан Республикасын социалық-экономикалық жақтан рауажландыру, іспілерменлікті кейін-ен жайдыру, оларға әмелей жәрдем көрсету һәм ұсы арқалы аймақтағы ұшырасы батырған машқалыларды ұнамлы шешу бойынша уәләйет іспілерменлерін әр бір районға біріктіру арқалы сол аймақты рауажландыру нәзерде тұтылған. Ұсы тикарда Сырдария уәләйеті хәкімінің башылығындағы бір топар ауыл қожалығы тарауы уәкілдері һәм іспілерменлер Қалныкөл районында болды. Сырдариялы іспілерменлер Қалныкөл районында 2022-2024 жылдар давамында республикамыздың арқа районларында жер, су ресурсларына нәтижелі пайдалану менен бірге сыртқы инвестицияларды кеңінен тарту арқалы ауыл қожалығында шаруашылық, құшшылық, балықшылық һәм іспілермелікті кең жолға қойып, бірқатар жойбарлар нәтижесінде халықтың бәндігін тәмилеу һәм олардың тұрмыс дәрежесін еледе жақсылап қолайлы бизнес орталығын жаратуды ережелестірмекте. Қарақалпақстан Республикасы жоғары кеңесінің басшылығы Мұрат Камалов һәм Сырдария уәлаяты хәкімі Кафуржан Мирзаев Қалныкөл районында болып, Сырдария уәлаятынан районға біріктірілген іспілермелер тарапынан әмелге асырылып отырған жұмыстармен танысты. Район халқының тұрмыс дәрежесін асыру мақсатында аймақларды һәр тарапымен рауажландыру, әсіресе ауыл һәм су қожалығы тарауларында іспілермелік субъектілерін жолға қою арқалы жаңа жұмыс орындарын жарату һәм басқа да мәселелерде жақын жәрдемші болу мақсатында уәлаят іспілермелері аймақларға біріктірілген. Қалныкөл тұманында 1000 гектар шалшык тәшкил кылып, бу жерде шалны кайта иштеш завод курмакчыбыз. 150-200 нафар иш орнун тәшкил кылабыз. Бу жерде агротехникалар тракторларыбыз, жер шот жаркырадыган тракторларыбыз, кез комбайнларыбыз, МТ-80 тракторларыбыз өздөрүбүздө мавжут. Шулардан бул азыр Қалныкөл тұманында иш башлаганбыз. Завод курадыган жерлер ам ажыратылып курулуш sahasında hem mutakasistler gelip yerlerini ölçüp nümakılıp işlep tuttular. Kanıkol Tümen'de Sırdariya Çorba Emşici teşkil kılgamız esasi maksat çorbaçılıkını ruvajlandırış ve süt ve süt mahsulatlarını kayıtta işleş. Bu layıkamızın umumi kıymeti 25 milyard. Bu layıka bu içe 1000 başlı karamal, nesirli karamal, zattar karamallar ap geliş receleştirilgen. Şundan 500 nefer, 500 tesi Goldstein zatlı, 500 tesi abirdin angus zatlı. Yani süt ve bordakçılık yönelişi de teşkil kılınadı. Layıkamızın esası maksadı bazarlarda narx navanı bir kıl saklaş, göğüs bahası aşıp gitmesini aldın alış. Layıka iş geçişkenden ki 100 nefer yengiden iş oranı yaratıladı. Layıkamız umumi toluk kıymetli 2022 yılın 4. çörekide iş geçiş rejeleştirildi. Белгіленген ережеге муапық Қалныкөл районында ауыл қожалығы тарауын рауажландыру һәм іспермелікті қолдап-қуаттауға Сырдариялы іспермелер жәрдемдеседі. 2022-2024 жылдар давамында бұл аймақта салгершілік, балықшылықтан сықары, пілле, пақта һәм ғалле кластерлері, дәнді қайта істеу қарқынылары жолға қойылып, жәмі 476,16 миллиард сомлық 17 ірі жойбарлар әмелге асырылады. 2022 жылдың бірінші ширегінде Сырдария мүйе палыз кластері де шөкілместіріліп, бұл жерде жылына 2000 тонна палыз өнімдерін жетісіру көзде тұтылған. Республикамыз басшысы Мұрат Камалов бұл жердің жұмыстары менен де жақыннан танысып, келешекте бұл жерде үлкен бақ болсын деген мақсатты жақсы ниетлер менен жерге мүйе нәлерін отырғызды. Пақташылық кластер негізінде 5-9 гектар жерге индекс ұсынылды. Бақ бар барпа қылыш режелештірілген. Шу көшетлеріні Фарғана вилаятыдан алып келеміз. Қалныкөл тұманының құлайлығы чегере құдуды яқын, келешекте
экспорт рожлантырыш резерлестіргеміз. Усыкуны республикамыздың башысы Сырдария Олеаты Акимлігінің районды социалық экономикалық жақтан қолап қуатлау, хам испермеліктер ғожландыру бойынша Қарақалпақстан республикасындағы уәкіл қанасының ашылуына қатынасты. Сырдария Олеаты Акимі испермелердің алдағы сережелерін таныстырды. Бұнан соң мималар Сырдария Олеатынан келген мәдениет қызметкерлерінің достық фестивалына қатынасты. Қарақалпақстан республикасы жоғары кеңесінің бастығы Мұрат Камалов шығып сөйлеп, бұл жерге жиналғаларды кіріп келатырған жаңа 2022 жылменен құттықтады. Темір дәптер тізіміндегі мыңнан астам шаңырақтарға Олеат әкімдігі тарапынан байрам сауғалары тапсырылды. Бұдан кейін райондық мәдениет орайында шөкілместірілген шойбарлар көргізбесімен де танысып, іспермелердің келешектегі ережелерін тыңдады. Іспермелер өздерінің алдағы істеуі тиіс шойбарларының презентациясын ұсынды. Қазіргі күнде Қаликол туманыдан 8 гектар жер ажыратылған болып, бұл 8 гектар жерді заманауи халықаралық стандарттарға жауап беретін яғмой заводын құрыш режалаштырғанбыз. Бұл режамыздың қиматы 21 миллион доллар тәшкіл етеді, шыннан 4 миллион өзімізді мағлақ, яғни 17 миллион қорыжы кредиті базыға құрыш режалаштырғанбыз. Бүгін күнде бұл жерде құрылатын заводты ішлеп шығарыш суткасыға 1000 тонна семечка яғы ва 300 тонна пахта яғыны ішлеп шығарышқа имкөнет береді. Бұнан ташқары 3146 гектар ер майданы ажыратылған болып, бұл ер майданы да кластерлан ташкіл қылып, шөттегі ақолыны іш білін тамилләш, шөттегі ақолылар білін келішкен қолды фермерлар білін ерланы болып беріп, ұлаге өзімізге кері боладыған қомашу, яғни семечке қамды чигет етіштіріш, ұнан ташқары бұты яқшы екеледіген, қосыл берадыген күнжетіні алышы режилаштырғанбыз. Бұл бізге заводымызды, өзімізді қамышаны еткізіп, өз қамышамыздың ішіліп шығарышы берады. Бұл дегені, яғы, нарқы, тан нарқы екі барабарға қысқартырышы берады. Демек, район аймақларында спермелер үшін жаратылып атырған бүгінгіде имканият әм женгіліклер, олардың еліміз экономикасына үлес қосу арқалы, елімізде бұқараларды жұмыс пен тәмелеуге, әм мәмлекетіміз экономикасын бекемлеуге негіз болары анық. Базар принциплеріне тикарланған ипотека кредитлері арқалы халықты үй жайменен тәмелеу, әмде жаңа Өзбекстан массивлерін құру, әм аймақларды социалық-экономикалық раважландыру бойынша әмелге асырылған жұмыслар хаққында 2021 жыл 9 декабр күні Өзбекстан Республикасы президентінің парманы қабыл етілген еді. Парманда белгіленген уазипалардың орынлануын тәмелеу мақсетінде Нөкіс қаласы хәкімлігінде мәжіліс өткерілді. Халықты үй-жайменен тәмелеу мәселесі машқалы болып келгенлігі сыр емес. Бұның реал шешімі сипатында жақында қабыл етілген базар принциплеріне тикарланған ипотека кредитлері арқалы халықты тұрақ-жайменен тәмелеу, әмде жаңа Өзбекстан массивлерін құру, һәм аймақларды социалық-экономикалық раважландыру бойынша әмелге асырылған жұмыстар хақындағы президент парманы хухи хүжет болды деп айтуы мүмкін. Күн тәртібінен осы бағдардағы мәселе орын алған мәжіліске сенат ағзалары, Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесі, халық депутатлары, қалалық кеңесі депутатлары, тиісті мәкеме, шөлкен басшылары қатынасты. Соңғы жылдары мемлекетімізде құрылыс тарауында бірқатар көзге тасланатұғын жұмыстар әмелге асырылғанлығын көру мүмкін. Президент парманы болса, бұл бағдардағы істердің нәтижелігін арттыруға ең бастысы бұқаралар үшін қолайлықтар жаратуы менен ахметлі. Экономикалық раважлану һәм қамбағалықты қысқартыру министрлігі тарапынан әр жылы қарыз алушыларға ажыратылатұғын ипотека кредитінің ең көп мұғдары һәм дәстүрлі төлемнің бір бөлігін қаплау үшін субсидия мұғдары тасдиқланады. Демек, субсидия мұғдары қанша, һәм оны алу үшін бұқаралар қай жерге мұражат етуі тиіс? Жай алажақ бұқара. Барады, ең бірінші содомға сұрайтылға барады. Барғаннан кейін сол жерде бос ханадан өзінің хабарнамасына тур келетін 200 миллион сом мұғдарындағы шартнама алады ол жерде. Мысалға 200 миллионға алды деп шартнаманы есепласақ, банкке келеді шартнаманы алып. 5 күн ішінде көріп шығып комиссия составыменен 32 миллионды аманат есепбетіне мемлекет есебінен төліп береді бұқараны. Демек, жаратылған бұндай имканияттан берілген мүмкіншіліктен кімлер пайдалана алады деген сұрау пайда болады. Субсидия тұрақлы жұмыс орнына ие, үй жайға мұқтаж шаңырақларға беріледі. Мысалы, бір шаңырақты 4 шаңырақ жасау мүмкін, 3 шаңырақ жасау мүмкін бір үйде. Сонда мұқтаж шаңырақларға хакімет тарапынан комиссия болады, сол комиссия үйренімші қылып субсидия ажыратылып хабарнама алады. Атында жайы болса субсидия алынмайды, бірақ енді мойындау мысалы
басқа кредиттер болуы мүмкін жайдан тысқары. Оны уақыт алып, сақсы екілетті төлеуді жетуі мүмкіндет болу керек. Пұқаралар үшін қаратылған бұндай ғамқорлық ғам қолап қотылау өтіп аратырған жылдың дауамлы істерінің бір іспатында қадем қойып атырған жаңа жылда да инсан мапы үшін қызмет етеді. Бағдарламамызды және бір жаңалық бенен дауам еттіреміз. Хабарыңыз бар, соңғы жылдары елімізде пұқаралардың хүждан еркінлігін тәмінлеу, һәм діни сенімлерін беккемлеу бағдарында да нәтижелі жұмыслар әмелге асырмақты. Бұның мысалы ретінде бір ғана республикамыздың өзінде жәмәтлік мешітлердің саны 60-қа жеткенлігін айрықша атап өтсек болады. Жақында ғана Шымбай районы Кеңес ауыл пұқаралар жиынында Юсуп ата жәмәтлік мешіті пайдалануға тапсырылған болса, бүгін район тұрғындары үшін және бір үлкен қуаныш. Яғни Майжап ауыл пұқаралар жиынында және бір мешіт Рахматуллах жәмәтлік мешіті халық игілігіне тапсырылды. Хадислерде келтірілуінше көпшілік болып қылынған әр қандай жақсы ниет қабыл болады. Ал мешітлер болса осындай тілектерге қол жайған пәк ниетлі инсанлардың жәмленген орны да есаптанады. Рахматуллах Мақсым жәмәтлік мешіті Майжап ауыл пұқаралар жиыны халқының көптен бері күткен арзуы еді. Аймақта алдын діни ибадатларды әмелге асыру, мұхаддес тініміздің негізлерін үйрететін бұндай дәргай болмаған. Сақи инсанлардың, қауендерлердің һәм әлбетте ауыл тұрғыларының жәрдемлеріменен мешіт қысқа уақыттың ішінде құрып біткелді. Оның ашылу салтанатына қатынасқалар соңғы жылдары елімізде құрметті президентіміздің басламасыменен дін тарауында алып барылып отырған игілікті істерге айрықша тоқтап өтті. Һәм бәршені жаңа мешіттің ашылуыменен құттықтап, бұл дәргай инсанларды тура жолға тәрбиелеуші мәнәуият ошағы болуына сенім білдірді. Бұндан соң мешітті құруда жақыннан жәрдем бергенлер Қарақалпақстан мұсылмандары қазиаты тарапынан міндеттаршылық һәм сауғаларменен сыйлықланды. Жақында ғана Кеңес ауыл пұқаралар жиыны аймағынан тазыдан бір мешітке қосылған еді. Бұл нені білдіреді? Бұл соңғы уақытларда біздің үкіметіміздің, президентіміздің осы тарауға көбірек ітібар беріп атқанларын білдіреді. Дін еркінлігін беріп, сөз еркінлігін беріп, бұның өзі неге үйретеді? Бұл жүді адамға жақсы нәрсе болады әмемізге де. Діннің өзі туырлыққа үйретеді, адалыққа үйретеді, еркінлікке үйретеді. Бұл жүді жақсы нәрсе. Балаларды жастар тәрбиелеу үлкен пайдасы болады міне. Сондықтан да міне бұл біздер жүді қуанышымыз бұл тазыдан мешіттің ашылып атқанынан. Білесіз бе, мешітлер тек қана ибадатларды әмелге асыратын орын емес. Жаратқанның үйі бұл жақсыны жаманнан, хадалды харамнан айыруды үйретуші, ақиқи исламның негізлеріне тикарланған тәрбие мәскәні да есапланады. Әсіресе бүгінгі глобалласу дәуірінде жастарға мұқаддес дініміздің анық мақсетлерін түсіндіру, оларды тұру жолға бағдарлау һәм сол арқалы елімізге, дінімізге хадал қызмет ететін инсанлар болып жетілдіруінде осындай дәргайлар оғада зәрур. 350-ден астам инсанлар бір уақыттың өзінде парыз намазларын оқу мүмкіншілігіне ие болған мешітте барлық қолайлықтар жаратылған. Президентіміздің даналық пенен жүргізіп отырған саясат нәтижесінде әзір міне ауылларымызда мешіттер ашылып отырыпты. Бұл демек тәрбие орны екінші жағына қараған уақытлары. Балаларымыз ислам діні қағидаларын үйренеді, жақсылықты үйренеді, жамалықтан ваз кешеді. Міне бүгіннен бастап Құдай қаласа жамаат болып намаз оқуды бастаймыз. Алдымызда міне ораза байрамы келіпті. Осы жерде ауа байрам мүнәсібетлерін өткереміз. Ауылымыздың балалары да осы бір жыл дауамында мешітті құрып біткерді. Балаларымызға да рахмет айтамыз. Ауа жүзі біз қуаныштымыз ел халқы. Енді ауыз біршіміз беккен болады Құда қалеса. Рахматуллах Мақсым жәмәтілік мешіті республикамыздағы 60-шы мешіт болды. Этібарлысы биылдың өзінде осындай 11 мешіттің құрылып пайдалануға тапсырылуы, бұл әлбетте хүждан еркінлігін тәмінлеу, һәм халқымыздың діни сенімлерін бекемлеу бағдарындағы әмели жұмыслардың нәтижесі есапланады. Телекөпір орнатылып, онлайн ұшырасу өткеру. Бұл дәстүр соңғы уақытлары әскери қызметті атқарып отырған әскерлер үшін оғада қолайлы ұшырасу түріне айланды. Ватан сүйушілік айлығы шеңберіндегі нәубеттегі іләж дауамында Нөкіс һәм Ташкент қалаларында мүддетлі әскери қызметін өтеп отырған әскерлер һәм олардың жақынлары онлайн түрде ұшырасты.
Жаңа жыл алдынан хақиқи сауға бұл дидарласу. Мың шақырым ұзақлықтан перзентлерін сағынған аналар, іні-сіңлеріне үлгі болған әскер жігітлер өздерінің сезімлерін жасырып отырмады. Мүлли армиямызда әмелге асырылып отырған реформалар, әскери қызметкерлер үшін жаратып қойылған шараятлар нәтижесін бүгін құралы күшлер қатарында қызмет етуді қалеуші жастардың санының артуында көру мүмкін. Әскерлер ұшырасу дауында өз қызметін алып бару тәртібі, ерскен жетіскерліктері, армиядан топлаған тәжірибе һәм анық мақсат лері хаққында да айтып берді. Бағаны жолыған қазы ұсқаны жолым. Жаңа жыл алдынан хақиқи сауға болған бұл ұшырасу дауамында өзінің мінез құлқы әскери қызметі барысында жүклетілген вазипаларды орылап, көпшілікке үлгі болған әскерлердің ата-аналарына мінеттаршылық білдірілді. Әзір баламды көрейіп, қуанып атырмын. Армияға барып, сондай алған тәрбиялары олардың басқа шекен. Президентімізге рахмет деймін, бізге сондай шараятлар туғызып берген. Енді Ташкенге барып қайтуым аңсат емес, барғанда да бір майдан көреміз. Әзір тек баламды көрер едім. Әзір қанша нелерді көріп атырмын да, басқа облыстардағы ата-аналардан көрдік, басқа солдат балалардан көрдік. Узақты жақын еткен бұндай әмкәнетлер әлбетте уатан қорғаушыларының кеулінің тоқлығы, беймәлел қызмет атқару үшін әмкәнет жарату вазипасын өтеді. Жас көркем өнершебелер тәріпнен атқарылған мәртілік қахармалықты жылаушық қосықлар әммеге жақсы кепият бағышлады. Президентіміздің халыққа гематология һәм онкология қызметлерін көрсету системасын бұннан былайда жетілістіру ләжілары хаққындағы қарарыменен гематология һәм онкология бағдарларында әмелге асырылып атырған реформаларды ізбе-із дауам еттіру. Бұл тарауда халыққа көрсетіліп атырған медициналық қызметлерінің сапасын, көлемін һәм нәтижелігін арттыру, науқаслар үшін қолайлы шараятлар жарату және оларды зәрурлі дәрі-дармақлар менен үзіліксіз тәмелеу бағдарындағы ісілер жаңа басқышқа көтерілді. Әсіресе балалар арасында ұшырасып атырған гематологиялық һәм онкологиялық кеселдіклерді емлеудің нәтижелі ұсылларынан пайдалану бойынша халықаралық бірге ісілесулер дауам етпекте. Республикалық балалар көп тармақлы медицина орайында балалар арасында ұшырасып атырған гематологиялық һәм онкологиялық кеселдіклерді ерте анықлау, оларға анық диагноз қою һәм нәтижелі түрде емлеу жұмысларын алып баруда халықаралық шөлкемлерменен бірге ісілесу дауам етпекте. Құбыла Корея Республикасының денсаулықты сақлау һәм социалық қорғау халықаралық саламатлық қоры басламасы менен Ташкент қаласындағы республикалық балалар мүлли медицина орайының бір топар гематолог шпакерлері науқас балаларды медициналық тексеруден өткерді. Сүйекілігінің тексеріш үшін аспирация биопсиясын қылыш амалетіні бажарышқа режелаштырғанымыз. Бұл үсіл сүйекілігінің аспирация биопсиясыны дұрғажыланген дәулетлерді қандай қылыншы керек бізі құдышынаққа ұрын дәрежеді қымақшымыз. Сабабы ке, бұл үсілді қылынгенде анық рог ташқысы болады. Шу үшінен беморларыны таңлағанымызда ташқысылаш қиын болған 5-ті беморды алдық. Балаларда үшіредіген гематологик ва онкологик хафли касалликлари келиб чиқиш сабаби кўпроқ она ҳомиладорлик вақтида бўладиган стресслар, она учун ноқулай бўлган шароитлар, узоқ вақт касал бўлиш, радиация, климат яхши бўлмаслиги, машиналардан чиқаётган ҳар хил тутунлар, охирда масалан йедиган овқатларимиз ҳам нафақат табий маҳсулотлар кўп бўлса, шу касалликка чалиниш эҳтимоли кам бўлади. Lekin aynan bitta sabab haligacha topilmagan o'sha gematologik onkologik xavfli kasalliklarni kelib chiqishini sababi mana shundan deb aytilmagan. Lekin nazariyalar bor, 5-6 sanab yuqori sanab o'tgan nazariyalar asosida rivojlanish ehtimoli baland. 2014-dan Tashkentdagi Kunglib Adong Byongwon Orini Byongwon Өзбекстанда 2014 жылдан басылап өз жұмысымызды алып барып атырған болсақ, осы жылдар дауамында республикалық мүлли медициналық балалар орайының басқару һәм шөлкемлестіру ісілеріне жақыннан жәрдем беріп келмектеміз. Қарақалпақстанда да гематологиялық һәм онкологиялық кеселдіктерменен науқасланған балаларға анық диагноз қою ісілерін қолдап қуатлау мақсатында келгенбіз. Нүкісті шпакерлерменен өзара тәжірибе алмасып, пікір ұсынысларымызды білдіріп атырмыз. Қан кеселдіктерменен науқасланған балалардың шипа табуына көмектесе алсақ, өз мақсатымызға жеткен боламыз.
Ләж дауамында сонда яқы орайдың гематология бөлімі шпакерлері үшін семинарлар өткерілді. Алдағы уақытта бөлім негізінде балалар гематологиясы һәм онкологиясы бөлімлерінің шүлкеместерлігі нәзерде тұтылған. Бұл өз нәубетінде перзентлерін Ташкент қаласы һәм шетелерге барып емлету мүмкіншілігі болмаған ата-аналар үшін бір қанча қолайлықларды жаратады. Саламат тұрмыз қалпын шөлкемлестіруді үгіт насиятлап, Анжанлы медицина қызметкерлері 21 декабр күні велосипедлеріменен жолға шыққан еді. 29 декабр күні олар пайтақтымыз Нөкіс қаласына жетіп келді. Анжан Уәлаяты Ұлығынар районы санитария-эпидемиологиялық тыншылық һәм жәмиет саламатлығы бөлімінің екі қызметкері міне осы районнан 21 декабр күні велосипедлерінде жолға шыққан болса, 8 күн дауамында 10 уәлаятта болып тұрғынларға саламат тұрмыс қалпын үгіт-насихатлауға өз үлесін қосты. 29 декабр күні Нөкіс қаласында олар Қарақалпақстан Республикасы санитария-эпидемиологиялық тыншылық һәм жәмиет саламатлығы басқармасы қызметкерлері тарапынан күтіп алынды. Біз асосан Бүйік Ипак жолыдан, Катта магистраль жолыдан келдік. Тахминан 1,5 км велосипедті басып өттік. Самарқанды тоқтадік, Регистон майданыда, Бұқарада, шы тарихи ядыгарлықлар бар жайларда асосан тоқтадік. Бұқарадан бір қанша сауығырақ екен, айнықса Нүкіс шахры қар мана біз хайраттамыз. Бұқарлар бізді қаншадан бері ағмай қалады. Біз вады әнші сұғырақ, соғыда қиыншілік болмады, харакетленіп түргенімізге соғық білдірмады бізге. Мәне Нүкіс шахры кәм, Құда қаласы етіп келдік, яңгі елді өзіміз вадыйда күтеміз Құда қаласы. Бәлі ванафонда мақсадымыз бұл мәрі етіп келішмәз. Мұқтарам президентімізі сағылам қайот үшін 5000 қадам шиардығы тәшәбісіні елге, үртке тарғып қылыш. Yol-mayol biz mana shu eslatmalarimizni xalqqa tarqatib kelyapmiz. Piyoda yurishda, velosiped yurishda o'zi uchun jismonan harakat qilishdi. Адамларға спортпенен шұғылануды, пиада жүруді, медициналық тексеруден тұрақлы түрде өтіп, денсаулығына ұтыбарлы болуды үгіт-насихат етуді өз кәсібіне айландырған саламатлық сақшылары өзлерінің міне осы әрекетімен көпшілікке өрнек болуды да ниет еткен еді. Жаңа жыл алдында бүткіл Өзбекстан халқы үшін спортшыларымыздан сауға. 28 декабр күні Польша пайтақты Варшавада шахматтың рапид бағдары бойынша болып өткен жаһан чемпионатында өзбекстанлық 17 жаслы Надырбек Абдусаттаров жеңімпазлықты қолға кіргізді. Жарыс тарихында ең жас чемпион болуға ерісті. Рапид бойынша жаһан чемпионатынан алдын Надырбек Абдусаттаров ашық шахмат турнирі һәм Испаниядағы халықаралық шахмат фестивалінде жеңімпаз болған еді. Чемпионлық жолында Надырбек Абдусаттаров, Магнус Карлсен, Ян Непомняйши, Фабиано Каруана, Леван Ароньян сияқты дүнияға белгілі гроссмейстерлерді жеңіп шықты. Жарыс шумағында ол 60 000 доллар ақшалай сыйлықпенен қошаметленді. Чемпионатты президентіміз онлайн түрде бақылап барды, һәм жас гроссмейстерге құттықтау жолдап, оның тренері һәм ата-анасына миннеттарлық білдірді. Жаңа жыл қарсаңындағы бұл хош хабар жерлестерімізді де айрықша қуанышқа бөліп толқынландырмақты. Тандашымыз Надырбек Абдусаттаров, жаһан чемпионы Магнус Карлсен үстіден ғалаба қазанды. Хамма Өзбекстан шахматшылары хаяжон білен бұл ойынны күзатып орды. Ва біз жүдейім құрсамыз Надырбек Абдусаттаров ғалабасыдан. Онан ташқары ватандашымыз ең күшілі гроссмейстерлеріні орта қолдырып, жаһан чемпионы болушке муафақ болды. Бұл біз шахматшылар үшін кәтті бақт. Бұл нафақат шахматшыларының, балки бүтін Өзбекстан халқының ғалабасы деп қысаплиман. Ва шу ғалаба яңгіл арафасыда бүтін халқымызға соға болды деп ойлайман. Міне бүгін бүткіл Өзбекстан халқы жаңа жыл алдында үлкен қуанышқа бөленбекте. Бұның себепші мінекей жастарымыздың дүния жүзін таң қалдырып, міне әр қилы спорт жарысларында жеңімпаз болып атқаны. Әлбетте Өзбекстан жоғары потенциалға ие жастар мемлекеті. Мемлекетіміз басшысы, құрметті президентіміз тарапынан жастарымызға жаратылып беріп жатқан мүмкіндіктерден үнемді пайдаланған жастарымыз дүние жүзін таң қалдырмақта. Міне осы қатарда міне Қарақалпақстанның жастарымызда көплеп міне халықаралық таңдауларда, спорт жарыстарында, жаһан ареналарында Өзбекстан байрағын көтеріп міне жақсы жоғары орындар иелік келмекте. Кеше ғана құрметті президентіміздің міне есенгі мемлекеттері басшылар қатынасында болып өткен саммитте қатынасып, соңынан саммитте келіп 17 жаслы спортшымыз, яғни міне шахмат
бойынша чемпионымыз болған Надырбек Абсаттаровты ойын онлайн түрде бақылап барғанлығы. Ондан кейін болса сол Надырбек баламыздың ата-анасына, ұстазларына білдірген мінеттаршылығын көріп жүдеп қуанып отырмыз. Надырбек дей балаларымыз саны көбейе беруін тілектілесік білдіремін. Әлбетте, бұл осындай жеңістер әрбір ата-ана үшін мақтаныш, әрбір ата-ана үшін қуаныш болып есептеледі. Бүткіл міне Өзбекстан халқы қуанып отырды. Республикамыз көлемінде өткеріліп отырған спорт жарысларынан көзленген мақсат саламат тұрмыс тәрзін ең жайдыру, һәм қалабалық спортты және де рауажландыру. Осы мақсатлерді өзінде жәмлеген спорт жарысларының нәубеттегісі Шоманай районында болып өтті. Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті, Қарақалпақстан Республикасы Шоманай районлық бөлімі тарапынан спорттың стрит воркаут түрінен шүлкімдестірілген жарысқа райондағы 8-9 класс оқушылары қатынасты. Көше спорты деп тән алынған спорт түрі бойынша қатынасушылар түрлі шынығуларды орылап, өз күшлерін сынақтан өткерді. Стрит воркаут спортымен шұғыланушы жастар бұл белдесуде өзлерінің ымканиятларын көрсетіп, теңдестері арасында спортқа болған қызығушылығының анағұрлым жоғары екенін дәлелдеді. Әлбетте жастарды бірлестіруші бұндай лажлардың өткерілуі саламат тұрмыс тәрзін қалыптастыруменен жастардың достық байланысларында бекемдейді. Сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Диққатларыңыз үшін рахмет және көріскенше саламат болыңыз. Қарғалпақстан хауа райын бақылау орайының бізге берген мағлұматына қарағанда 30 декабр күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтылы болып, айрым орларда думан болады. Шығыс тарапынан секундына 8-13 метр тезлігінде самал еседі. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 6-11 градус суық, күндіз 3 градус суықтан 2 градус атрапында жылы болады. Мойна, Қоңырат, һәм Бозатау районларында түнгі уақытлары 7-12 градус суық, күндіз 2 градус суықтан 3 градус атрапында жылы болуы күтіледі. Қалыкөл, Шоманай, Хожелі районларында түнде 5-10 градус суық, күндіз 1 градус суықтан 4 градус атрапында жылы болады. Тақиятас, Кегелі, һәм Нөкіс районларында хауының температурасы түнгі уақытлары 5-10 градус суық, күндіз 1 градус суықтан 4 градус атрапында жылы болады. Тақтакөпір, Қараөзек, Шымбай районларында түнгі уақытлары 7-12 градус суық, күндіз 2 градус суықтан 3 градус атрапында жылы болуы күтіледі. Амудария, Беруни, Еліқала һәм Төрткіл районларында хауының температурасы түнде 3-8 градус атрапында суық, күндіз 5 градус атрапында жылы болуы күтіледі. Нөкіс қаласында түнгі уақытлары 8-10 градус суық, күндіз 2 градус атрапында жылы болады.